Тәуелсіз Қазақстан жылнамасындағы 7-ші президент сайлауы да өз мәресіне жетіп қалды. Сайлаудың еліміздің саяси һәм әлеуметтік өміріне әкелетін өзгерісін сарапшылар жағы бағамдауда. Олардың пікірін тілшіміз Жеңіс Ермұқанов тыңдап қайтты. Бүгін төрткіл дүние Қазақстанға көз тікті. Түрлі ақпараттық алаңдарда халықаралық бақылаушылар еліміздегі президенттік сайлауға қатысты пікірлерін жарыса бөлісті. Олардың ортақ ойлары бүгінгі саяси науқанда демократияның ұшқыны айқын аңғарылғанға саяды. Саяси науқан әлемдік бақ өкілдерінің де жіті назарында. Олардың бірі түркиялық журналист Мұрат Софу Хоғлы елімізге арнайы келіп, сайлау барысынан жан жақты ақпарат таратып жүр. Жалпы мен көптеген адамдардан, соның ішінде шенеуніктерден және сарапшылардан саяси мәселелер бойынша сұхбат алдым. Сол кезде адамдардың саяси реформаға ашынған байқадым. Бұл елде қарапайым адамдар неғұрлым көп және азаматтардың басым бөлігі елдегі саяси шешімдердің қабылдануына өз үлесін қоса алады. Сонымен қатар Қазақстан тұрғындары ел экономикасының өркендеуіне де септігін тигізуі керек. Бұл сайлау Қазақстанды жаңа деңгейге көтеруі мүмкін. Kazakhstan into this new direction. Отандық сарапшыларда бүгінгі сайлау билік пен азаматтық қоғамның тығыз әріптестігіне жол ашатынын айтады. Қазақстанның стратегиялық зерттеулер институты директорының кеңесшісі Асқар Нұршанның пікірінше, халық үніне құлақ асатын кез жетті. Бұдан былай бұқараның әл-ауқатын асыратын, әлеуметтік мәселелерге басымдық беріліп, қоғамдық үрдістерді оңтайландыруға бағытталатын үкіметтік емес ұйымдардың мерейі үстем бола түседі. По итогам этих выборов мы увидим, скажем, что власть перейдет в новое качество. Бұл сайлаудың қорытындысы бойынша біз биліктің жаңа сапаға өтетінін көреміз. Бізде бірнеше кандидат бар. Әрбірі мемлекеттің дамуына қатысты көзқарасын білдіретін өз бағдарламасын ұсынды. Бұл сайлауда бізде екі әйел кандидат бар. Бұл орайда қоғам әйел адамды басшы ретінде көре ала ма деген сұрақ туындайды. Саяси науқан осыны да танытады. Бізде түрлі саяси және әлеуметтік тәжірибесі бар қоғамның түрлі өкілдері де бәйгеге түсті. Ел игілігі үшін аса ұтымды бағдарламаны ұсынатын үміткер ғана шын мәнінде жеңіске жетеді. Более лучшую программу он и заслуживает по большому счету победы.